Дүниежүзілік көшпенділер ойындарына 93 күн қалды. Байрақты бәсекеде 21 спорт түрінен медальдар сарапқа салынады. Оның басым бөлігі ат үстіндегі сайыс. Қазір елде түрлі бәйге, көкпар додалар өтіп жатыр. Ал аударыспақ шеберлері оқу-жаттығу жиында жүр. Бұл спорт ептілікті, күштілікті, төзімділік пен батылдықты талап ететін ұлттық спорттың бірі. Енді осы жігіттеріміз ат үстіндегі ұрысқа қаншалықты дайын? Әріптесіміз Әлішер Әлиден білейік. Бұл Қырғызстан астанасы Бішкекте аударыспақтан өткен тұңғыш әлем чемпионаты. Азамат пен Қазанаттың намысы сынға түскен додада 6 салмақ бойынша кел мықтылар анықталды. Елден аттанған Құрышбілек, Бекенбелді балуандар бәсекеге толық құрамда қатысып, барлық салмақта жүлдегер атанды. Дәлірек айтсақ, қанжығада 3 алтын, 3 қола. Байрақты бәсекеде 80 келіде сынға түскен Дарын Өткелбайдың ат үстіндегі күресі көптің көңілінен шықты. Ол ақтық белдесуде қырғыз спортшынан айласын асырып біріншіліктің чемпион атанды. Дарын күзге салым өтетін көшпенділер ойындарында да олжа салуға ниетті. Қазір дайындалып жатқан дайындығымыз дүниежүзілік көшпенділер ойынына дайындалып жатырмыз. Алла қаласа дайындығымыз өте сапалы өтуде. Осы үшінші ызборымыз өтіп жатқан. Үшінші ызборымызда атпен жұмыс жасап жатырмыз. Дайындығымыз өте мықты. Алла қаласа Қазақстанның туын биікке көтереміз деп ойлаймыз. Дарын Өткелбайдан бөлек екі балуанымыз да әлем чемпион атанды. Олардың да басты мақсаты көшпенділер ойындарында топ жару. Әлем біріншілігіндегідей күзге салым өтетін байрақты бәсекеде де аударыспақтан 6 салмақ категориясы бойынша үздіктер анықталады. Жылқы қазаққа жат емес, содан болар ел тағатсыздана күтетінде осы ат үстіндегі ойындар. Аударыспақтан ұлттық құраманың бас бапкері жерлестеріміздің алдында жеңілгіміз келмейді. Сондықтан да әлем көзтіккен додаға таңғалықты дайындық үстіндеміз дейді. Ұлттық құрамамыздың 6 салмақ дәрежесіндегі 2 состав спортшыларымызбен жұмыс жасап жатырмыз және де облыстардан қосымша келген 3 балуандарымыз бар. 15 балуанмен осы Алматы қаласында көшпенділер алдындағы 3-ші оқу-жаттығу жиынын өткізіп жатқан жағдайымыз бар. Аударыспаққа қатысатын спортшылар бабында аттарын жаратып жатыр. Алдағы 3 ай бойы денсаулықтарына тексеру жүргізіледі. Яғни спортшылар мен аттардың ағзасы тексеріліп, қандай дәрумендер қабылдау керектігі анықталады. Сондай-ақ олардың жүрек және ішкі органдарының биоритмін қарап тамақтары да соған сай беріледі. Главная цель наша, чтобы спортшылар мен спорттық жылқыларды сапалы даярлау үшін екі кешенді ғылыми топ құрылды. Бірінші топ тікелей спортшылармен айналысады. Олардың функционалдық жағдайы, жалпы дене шынықтыру дайындығы тексеріледі. Психодиагностика жүргізіледі. Содан кейін барып, жалпы жай-күйінің қорытындысы жасалады. Басты мақсат спортшыларымыз күзде Астанада өтетін дүниежүзілік көшпенділер ойындарына жоғары деңгейде дайындалу үшін олардың денсаулығын тексеру. Көшпенділер ойындарына 3 айға жетер-жетпес уақыт қалды. Оның ашылу салтанаты Астана Арена стадионында болады. Ал жабылуы Қазанат ипподромында өтеді деп жоспарланған. Қазір бұл жерлерде жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Осы көшпенділер ойындарына байланысты сонымен қатар Қазанат атшабары бар Астана қаласында. Ол тіпті өте күрделі жөндеу жұмыстары қайта соғылып жатыр деп айтсақ та болады. Осыған дейін Қазанат атшабары 2500 орындық көрерменге арналған атшабар болса, осы күрделі жөндеу жұмыстарынан кейін 10000 адамды сыйдыратын халықаралық жарыстарды өткізуге болатын үлкен ареналардың біріне айналады. Қазіргі таңда енді айтатын болсақ, әлемнің 85 мемлекеті ресми түрде көшпенділер ойындарына қатысамыз деп растады. Көшпенділер ойындары 3 бағыт бойынша өтеді: спорт, мәдениет және ғылым. Спорттық бағдарламада бізде спорттың 21 түрі, оның тең жартысы 10 спорт түрі өзіміздің ұлттық спорт түрлеріміз, қалған 11 спорт түрі ол шетелдік спорт түрлері. Түрк елдерінің олимпиадасы саналатын көшпенділер ойындарында аударыспақтан бөлек 20 спорт түрі бойынша мықтылар анықталады. Оның басым бөлігі ат үстіндегі сайыстар. Жылқы мен жігіттің бабын табу оңай жұмыс емес. Десе де жастайынан ат жалында өскен қанында қазақылық бар азаматтар жанкүйерін жерге қарата қоймасы анық. Әлшер Әли, Серік Қоңырбаев, 24 KZ.